Оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданының Сарыкөл ауылының тұрғындары ауыз судан қиындық көріп келеді. Суға жарымаған сарыкөліктердің сарыуайымына 20 жылдан асқан. Тұрғындар мұнда тазалығы күмәнді жер астынан атқылап жатқан ыстық суды пайдалануға мәжбүр. Сарыкөл ауылының тұрғындары 22 жылдан бері жер асты ыстық суын суытып ішіп отыр. Өйткені ауылда қазір ауыз су жоқ. Мұның өзі ішуге жарамды деуге келмейді. Өйткені дәл осы ыстық су 1976 жылы балық шаю мақсатында шығарылған. Бүгінде балық шаруашылығы тарқап кеткен, ал балық жууға берілген суда халық амалсыз кәдесіне жаратуға мәжбүр. Бірінші басты мәселесі ауру, бүйрек ауру. Жаңағы халықтың көлігі барлар ғана ауыз су тасып ішеді, қалғандарымыз ауыз су пайдаланып ішіп отырмыз. Көп балалы ана Айтолқынның қызы жиі ауырады. Қос бүйрегі созылмалы сырқатқа шалдыққан. Бәрінен бұрын бауыр еті баласының жағдайы жанына батады. Суымыз таза емес, нашар, ішуге жарамсыз. Біз емес өсіп келе жатқан ұрпақтарға мына суды беру өзім немесе обал деп санаймын. Ал жергілікті билік өкілдері мұны мүлдем жоққа шығарады. Арал Сырдария су бассейні инспекциясынан арнайы рұқсат алғанын, сондай-ақ суды пайдалануға санитарлық-эпидемиологиялық станция мамандары келісімін беріп, су сүзгіден өткенін алға тартады. Арал Сырдария бассейн инспекциясы мекемесінен суға жарамды деген, пайдалануға болады деген нақты рұқсат қағаз алдық. Осыдан 2 жыл бұрын ауыл әкімдігіне сайлауға түскен азаматтар халыққа ауыз суды жеткізіп беруге уәде берген, алайда ол құрғақ сөз ретінде қалып қойған. Лимара Салих, Ерлан Қуандықов, Ержан Сидазымов, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысы.